Сәлематсыздар ма балалар? Алматы облысы, Жамбыл ауданы, Абдолла Қарсақбаев атындағы орта мектебі, бастауыш сынып мұғалімі Керімкулова Ләззат Сансызбаевна. Жаратылыс сабағын бастаймыз. Жер және ғарыш бөліміндегі жер ғаламшарының көрінісі тақырыбымен танысамыз. Балалар, мен сендерге жұмбақ жасырайын. Алып кілем гүлге толы, үсті кілең. Ол не? Дұрыс айтасың, балалар. Жұмбақтың шешуі жер. Сабақтың мақсаты жер ғаламшарының шарға ұқсайтынын білетін боласың. Балалар, қолдарыңа жалпақ табақ алып, үстіне жан жануардың макетін орналастырыңдар. Не байқадыңдар? Жануарды табақ шетіне қойсақ, не болады? Дескриптор. Жануарларды табаққа орналастырады, табақ шетіне қойылған жануардың құлап кететінін анықтайды. Дұрыс, балалар. Табақ бетіне қойылған жануарды шетіне қойғанда құлап кететінін байқадық. Егер жер осындай пішінді болса, қалай болар еді? Ертеде адамдар осы табақ сияқты жердің шетіне шығып кетсе, онда басқа аймаққа өтіп кетеді деп ойлаған. Ежелде адамдар жер ғаламшарын жайпақ, тегіс деп есептеген. Жер қандай? Ертеде адамдар жердің пішінін қалай елестеткен? Суретке мұқият қара. Ерте заман адамдарын жер ғаламшарының пішіні қандай екені жөніндегі ой толғандырған. Ежелгі гректер біздің ғаламшарды жауынгер қалқаны сияқты дөңес деп есептеген, ал оның шетін мұхит шайып тұрады деп ойлаған. Ежелгі Қытайда жерді тегіс тік төртбұрыш ретінде қабылдаған. Оның үстінде бағандар тіреп тұрған дөңес келген дөңгелек аспан орналасқан деп есептеген. Аласұрған айдаһар дәл ортада орналасқан бағанды бұзып тастағаннан кейін жер шығысқа қарай қисайып, осыған байланысты өзендер шығысқа қарай ағады деп ойлаған. Ежелгі Үндістан халқы жерді үш біл көтеріп тұрған жартылай сфера ретінде елестеткен. Ал пілдер үлкен тасбақаның үстінде, тасбақа жыланның үстінде орналасқан деп ойлаған. Ал жылан шексіз сүтті мұхитта жүзіп келе жатыр деген тұжырым болған. Жылан сақина тәріздес жерді айналып жүреді деп ойлаған. Енді зерттеу жұмысын жүргізейік. Қолдарыңа доп, қағаз және жануар макетін алыңдар. Доптың үстінен және қағаздың бетіне жануарларды жүргізіп көріңдер. Не байқадыңдар? Дескриптор. Доп үстінде жүрген жануардың құламай айналып шығатынын анықтайды. Қағаз бетінде жүрген жануардың құлайтынын байқайды. Балалар, жануарды жүргізген кезде доп бетінен айналып шыққанын байқадыңдар. Қағаз бетінде жүрген жануар шетіне келгенде құлап кетті. Есіңе сақта, ғарыштан қарағанда жер үлкен, көгілдір және сопақша шар тәрізді көрінеді. Жерде ғана адамзат тіршілік етеді. Келесі тапсырманы
орындап көрейік. Шар пішінді денелерді атап көр. Тамаша, шар пішінді денелерге доп, алма жатады екен. Балалар, бүгін сабақта не білдік? Зерттеу жұмысын жүргізе отырып, жер ғаламшарының шарға ұқсайтынын анықтадық. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!